Мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында әкімдіктердің рейтингі шығарылады. Бұл пилоттық жоба 2019 жылы қолға алыныпты. Мақсаты электронды үкімет порталын пайдалана алатын азаматтар қатарын және электрондық мемлекеттік қызметтердің үлесін арттыру. Мамандардың айтуынша, жобаны іске асырудың нәтижесінде өңірде қызмет алуда қағаз жүзінде емес, егов арқылы рәсімдеу әжептәуір ұлғайған. Бұл азаматтар мен мамандардың уақытын үнемдейді. Әрі цифрлық сауаттылықтың артып келе жатқанын білдіреді. Электрондық мемлекеттік қызметтердің үлесі 98,8%-ге дейін өсті. Баламалы қызметтердің үлесі қысқарды. Жұмыс нәтижелері мемлекеттік қызмет істер агенттігінің тапсырмасы бойынша өткізілген республикалық қоғамдық мониторингінің қорытындысына әсер етті.